14 жаска толган балаларга арналган. Жыл басында шағын және орта кәсібилері тұтынушылардан қолма-қол ақша талап етіп, елді әбден әбігерге түсірген есімізде шығар. Кей пайда тапқан кәсіпкерлердің мобильді аударымдардан бас тартуы салықтан жалтарудың айласы болып шықты түбінде. Қазір жағдай реттелгендей, бірақ нарықтағы баға бағынбай кетті. Ақтаудағы ірі сауда орындарында әлеуметтік маңызы бар азық-түліктің бағасы тұрақсыз, ал тауар бағасына қосылатын үстеме 15%-дан аспау керек деген талап орындалмай отыр. Бүгін біз тұтынушы мен кәсіпкер мүддесін қорғаудағы қолға алынған шаруалардың жай-күйін білеміз. Кеш жарық көрермен Маңғыстау телеарнасының тікелей эфирінде сөздің қысқасы хабары. Ендеше тақырыбымызға қатысты келген спикерлер бар. Таныстырып өтуге рұқсат етіңіздер. Маңғыстау облыстық кәсіпкерлер палатасының бөлім басшысы Жарылғасов Асылбек Қуанбайұлы. Маңғыстау облысы бойынша мемлекеттік кірістер департаменті басқармасының бас мамандары Кентанов Хайнидин Қобашұлы және Ізберген Амангүл Көшербайқызы. Облыстық мәслихат депутаты, мәслихат жанындағы тұрақты комиссия төрағасы Қоңырбаев Аллаберген Әзірбайжанұлы. Маңғыстау облысының кәсіпкерлік және сауда басқармасы басшысының орынбасары Сансызбаев Пікір Берекетұлы. Маңғыстау облыстық сауда және тұтынушылардың құқықтарын қорғау департаменті басшысының орынбасары Мамутов Нұрберген Қосқуатұлы. Құрметті студия қонақтары, қош келдіңіздер. Бүгінгі өте өткір мәселе қозғағалы тұрмыз. Енді осы тақырып бойынша өздеріңізден жауап күтеміз. Қымбат көрермен, біз тікелей эфирдеміз. Студиямыздың байланыс телефоны экранның төменгі бөлігінде көрсетулі. Тақырыпқа қатысты ой, пікір, сауалдарыңыз болса, хабарласыңыздар, немесе WhatsApp желісіне хат жолдауларыңызға болады. Ал дәл қазір тақырып бойынша әзірленген бейнесюжетке назар аударыңыз. Жауаптылар жүргізген тексеріс барысында төрт ірі супермаркеттің үшеуінде әлеуметтік бұрыштар орнатылмаған, ал азық-түлік тауарларының бағаларында да айтарлықтай өзгеріс байқалады. Мәселен, сөреде бір баға көрсетілсе, кассада мүлдем басқа баға. Айта кетейік, биылдан бастап кәсіпкерлер үшін заң күшейді. Бір жылда 3 рет заң бұзушылыққа жол берілсе, сауда дүкендерінің иелеріне 200 айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде, яғни 738.400 теңге айыппұл салынады. Облыста 336 сауда объектлері мен әлеуметтік тауарларға қосылатын үстеме ақысын 15%-дан 10%-ке төмендету туралы меморандум жасақталған. Алайда кейбір сауда нүктелерінде бағаны негізсіз өсіру байқалып отыр. Баға қайда барасың? Бағаның өсуіне не себеп? Тұтынушылар мен кәсіпкер мүддесі қалай қорғалады? Осы және өзге де сауалдардың жауабын ізделік. Жаңағы бейне сюжеттен көргендерімізде біздің өңіріміздегі баға көңіл көншітпейді. Алдыменен Нұрберген Қосқуатұлы, бағаны негізсіз өсіріп айыппұл арқалаған қанша кәсіпкер тіркелді аймақта? Қазіргі таңда 2023 жыл бойынша 45 кәсіпкер тіркелді. 45 кәсіпкер, демек, бағаны негізсіз өсірді, айыппұл салынды ғой. Айыппұл салынды. Қанша мөлшерде? Алғашқы тіркелген кезінде предупреждение болды, одан кейін екіншісінде менің кәсіпкерліктің санатына қарай, шағын кәсіпкерлік, орта кәсіпкерлік несіне қарай, 10 есептік айлық көрсеткіш және 20 есептік айлық көрсеткіш түрінде салынды. Салынған айыппұлдардан кейінгі нәтиже қалай? Бір рет ескертіп алынған кәсіпкер қайтып ондай нені жасамауға тырысады. Ал тұтынушылар тарапынан бүгінгі күнге дейін қанша және қандай шағымдар келіп түсті? 2023 жылдың қорытындысымен тұтынушылардан біздің облыстық департаментке барлығы 2198 өтініш келіп түсті. Оның ішінде 1198 өтініш бізде толықтай қанағаттандырылды. Бұл өтініштердің ішінде 203-і байыл беріз электронды сауда алаңы маркетплейс бойынша болды. Оның 139-ын біздер толық қанағаттандырдық. 53 не бойынша өтініш бойынша қазіргі таңда жұмыстар атқарылып отыр әлі. 7 өтініш бойынша заң талаптарына сәйкес түсіндіру жұмыстары жүргізіліп. Негізінен енді мебель өндірісі осы дүкендегі саудаға бағалардың ауытқуына байланысты сөреде басқа баға тұрады, кассы екінші баға соғады дейтін сияқты. Сосын осы электрон торговый площадкалар бойынша сұрақтар көп келеді. Жақсы. Пікір Берекетұлы, облыстық кәсіпкерлер бағаны өсірудегі
amalda kanday себепти алга тартат? Жалпы 19 товарлы әлеуметтік маңызы бар азық-түлік товарлары бар, үкіметтен бекітілген. Осы заң бойынша осыларға қадағалау жүргізіледі, яғни оларды сатып алу мен сатудағы ортадағы кәсіпкердің пайдасы 15%-дан аспау керек деген. Жалпы осы орайда осы сауда департаментімен бірлесіп бағаның күрт өсіп кетпеуі бойынша жұмыстар бірлесіп атқарып келеміз. Қазіргі таңда енді осы бағаның өсіп кетуі ең басты себептері ол бізде әрине көп деген тауар енді 85% азық-түліктің сырт елден келеді. Яғни біздің ішкі өндірісіміз әлі ондай жоқ, себебі біздің табиғи климаттық жағдайымызға байланысты сондықтан бізде шет елдерден және өзге облыстардан тасымалданады. Осы маусым аралық кезеңдерде ол ішкі нарықтың азаюы және импорттың ұлғаятын уақыттары сол кезде жаңа баға құбылымы болады. Әрине бұл бойынша біз жергілікті бюджеттен 2019 жылдан бері қарай 4-8 миллиард теңге қаражат бөлдік. Қазіргі таңда осы бағаны тұрақтандыру мақсатында 6 мың тоннаны құрайтын 12 түрлі тамақтың қоры бар. Бұл қалай жүргізіледі дегенде, қорда, қоймада, қордай да ұстаймыз. Немесе осы кәсіпкерлерге төмендетілген пайызбен несие беріп, бір бағаны бір жыл бойы бекітілген бағада ұстаймыз. Осындай баға өсіп келе жатырған кездерде біз тауарлық интервенция деп айтамыз. Яғни осы қорды нарыққа шығарамыз. Және енді мына жергілікті сауда желілерімен осы негізгі облыс көлеміндегі сауда желілерімен 340 меморандумымыз бар. Яғни 15%-дан 10%-ға дейінгі үстеме ақыларын төмендету бойынша әрине әрбір ауылдық елді мекендерде бізде мониторинг топтар құрылған. Ол мониторинг топтардың басты мақсаты осындай күрт бағаны өсіріп кетпеуіне қадағалау жасап, түсіндірме жұмыстарын жүргізу. Ол жерде мониторингтің топтың құрамында қоғам белсендісі бар, депутаттар бар және құзырлы мемлекеттік органдар құрастырылған. Мониторинг жұмыстары деп айттыңыз ғой, дәл осы тексеру жұмыстары көп өткізіле ме бізде? Тексеру жұмыстары. Тексеру жұмыстары бізде екі бағытта жұмыстар жүргізіліп жатыр. Мониторинг, яғни қоғам белсенділерімен, қалқалауларымен бірге барып, сол жерде қарап, түсіндірме жұмыстарын жүргіземіз. Екіншісі, ол біздің тергеп-тексеру комиссиямыз бар. Ол сол жерде қажетті мемлекеттік органдар қалыптасып етілген, және біз кәсіпкерлерді осы электрондық шот фактура арқылы олардың қайдан, қаншадан алғаны және қаншадан сатқанын көреміз. Осы екі ортада қандай да бір заң бұзушылық болатын болса, біз жедел осы сауда департаментіне жолдаймыз. Ол сауда департаменті анықтап, егер заң бұзушылық анықталған жағдайда оларға тиісті шарасын қабылдайды. 2023 жылы біз 88 отырысын өткіздік, соның 44-і осы отырыс аясында айыппұлға хаттамалар толтырды. Оның ескертуі бар, айыппұлы бар. Биыл енді жыл басынан бері, біз енді жылды енді бастап жатырмыз, 5 отырысы өткізілді. Биылдың өзінде жылдың басында бір кәсіпкеріміз сауда үстеме ақысын 20%-ға дейін көтергені анықталып, ескерту хаттамасы толтырылды. Енді 15%-дан тіпті 10%-ға төмендету туралы келісім жасақталып жатыр екен, иә? Өңіріміздегі 336 сауда объектілерімен. Енді ол кәсіпкерлерінің көзқарасы қалай бұл ұсынысқа? Бұл ұсыныспен енді кәсіпкерлерді өздерінің сауда желілерінде тек қана бұл 19 тауар емес, басқа да тауарлар бар, нарықпен реттелетін. Сондықтан бұлай қолдау ретінде де түсіністік көзқараспен де олар келісімге өздері келіп отыр. Осы әкімдікпен бірлескен меморандумдардың аясында. Жақсы. Жергілікті атқарушы орган тарапымен дәл осы сауда объектілерімен арнайы келісім бойынша тіпті 15-тен 10%-ға төмендету жұмыстары қолға алыныпты. Десек те, заңға бағынбай, талап ережелерді ескермей бағаны аспандатып жатқан кәсіпкерлерде жоқ емес. Бағаның тікелей өсуіне импортқа тәуелділігі екенін алға тартып отырсыз ғой. Ал осы орайда Асылбек мырза, кәсіпкерлер нақты осы себепті алға тартатыны рас па? Жоқ әлде заңнамадағы салық мәселесіне қатысты да баға аспандағаны аспандамады ма? Әрине, осы біздің кәсіпкерлердің бағаны өсіруінің бір себебі бұл салық заңнамасында өзгерістер енгізілген болатын. Бұған қоса жаңа айтып өтетінім салықтан бөлек әлеуметтік өзінің төлемдері бар төлейтін. Сонымен қатар мына бізде екінші тұрғыдағы банктерді айтамыз ғой, олардың өздерінің пайыздары бар алынатын.
Soğan karaganda kasıpkilerin öz jumusun, kizmetin endi tümendetip jaa özün негизи кодекс менен көрсөтүлгөн го биздин кәсипкерлик кодекс менен дамытып өзүнө өзүнө кәсипкер эң бастысы доход деп айтады го кирс кирс кирсти улгайтуу деп ошон байланыштуу кәсип менен айналышат ар азамат сол себепти кыйынчылыктар туундаган кәсипкерге де кыйынчылык туундап тур жаңы айтып кеткен басты накты Дегенмен де кірісін жасырып, салықтан жалтаратын кәсіпкерлердің де жоқ емес екенін жыл басында көрдік қой. Қолма-қол ақша талап етіп жатқандар бар. Мобильді аударымдарға түбегейлі қарсы болғандар да болды. Иә, бұл бойынша да қазіргі таңда салық кодексіне өзгеріс енгізілді. Яғни арнайы салық мөлшері деп айтылады. 4%-дан қазір 2%-ға төмендету мәселелері қарастырылып жатыр 31 наурызға дейін. Ол дегеніміз яғни кәсіпкерге мүмкіншілік беріліп тұр. Жаңағыдай теневой экономикадан шығуға мүмкіншілік беріліп тұр. Яғни қолма-қол ақшамен жұмыс жасамау, сосын жаңа НДС деп айтылады ғой. Бұрын мысалы 75 миллион болса, аударымы жаңа обороты өскен болса, онда ол НДС-плательщик болып есептелінеді. Қазіргі таңда салық кодексіне розничный налог деп айтылады. Егер соған өтетін болса, онда олар табысы аударымдан 2 миллиардтан асқанда ғана 12%-мен НДС-плательщик болып есептелінеді. Сол себепті осы тұрғыда жасалып отырған өзгерістердің бәрі теневой экономикадан шығу үшін жасалып отырған әрекеттер, заңнамаға өзгерістер енгізіліп отырғандар. Соны кәсіпкерлер түсіну керек, яғни өздерінің жауапкершіліктерін білуге тиісті деп ойлаймын. Бағаны аса көтеріп, салық төлемей, я болмаса қолма-қол ақша алып, аударымсыз карта арқылы ақша алмау, бұл енді заңға қайшы келеді деп есептеймін. Иә, бұл заңсыздық қой. Тікелей енді логикалық тұрғыда да ойлап қарасақ та, әр тұтынушы өзі біледі ғой. Иә, әр тұтынушы өзі біледі. Әрбір тауарды аларда ол мейлі ол картамен төлейді, қалай төлейтін, мейлі ол қолма-қол төлей ме. Жақсы, енді жылдың басында үлкен бір даурыққанымыз белгілі ғой. Тіпті такси жүргізушілеріне дейін қолма-қол ақшаны талап еткенін білеміз. Енді осы орайда ғани дейін Құбашұлы, бұл мәселе артта қалды ма? Қазіргі ахуал қалай? Мобильдік аударымға туралы өте өзекті сұрақтар болған, әрине бұл артта қалған жоқ, әлде біздің тарапымыздан мемлекеттік кірістер органы тарапынан түсіндіру жұмыстары халықтың арасында, соның ішінде тұтынушылардың арасында, соның ішінде кәсіпкерлердің арасында ұдайы жүргізіліп келеді. Бүгінгі таңда да жалпы кәсіпкерлер тарапынан түсінушілік бар. Бұл мобильдік аударымға қатынасты. Түсінушілік дедіңіз ба? Түсініспеушілік бар? Жоқ, түсінушілік бар. Түсінді ғой. Түсінушілік бар. Себебі қолма-қол ақшамен төлеу ол тұтынушыларға өте бір ыңғайсыздық тудырып жатыр. Себебі бұл өзінің картасында тұрған ақшаны банкоматтан барып шығарып алу, бұл кез келген жерде банкоматта табу оңай болып тұрған жоқ. Ал жаңағы QR коды бар саудагерлер, кәсіпкерлер, жаңағы немесе басқа да жаңағы сауда нүктелері ол QR кодпен мобильдік аударымдар арқылы өздерінің тауарларын, қызметтерін көрсетіп жатыр. Оларға қазіргі таңда ешқандай қосымша шығын жоқ деп есептейміз. Себебі бұрында да сол QR кодты пайдалану арқылы олар қызметтерін жалғастырып жатыр. Ал кезінде мобильдік аударымдарды, яғни жеке счеттан тұлғаның жеке счетын аударып сауда жасап кеткен тұлғалар тарапынан түсінбестік болды. Біз бұл мобильдік аударымдарды түсіндіру жұмыстары барысында олардың да түсінгендігін біз соңғы кезде көріп жүрміз. Барлық сауда нүктелерінде QR код пайдалану арқылы сауда жасау көбейіп келе жатыр. Бұл жалпы мобильдік аударымдарды тексеру не үшін қажет? Біздің осы
соңғы кезде бір үлкен бір сұрақ туындап жүрген барлық тұлғаларды тексерілеме, не үшін тексерілетінін сұрақтар көп туындады. Бұл жалпы мобильдік аударымдарды тексеру заңсыз кәсіппен айналысатын тұлғаларды сол сияқты көлеңкелік экономиканың пайызын азайту бағытында жасалып жатқан үкімет тарапынан үлкен іс-шаралар жалпы мобильдік аударымға қатынасты тексерулер. Егер де тұлғаның жеке шотына 3 ай қатарынан әр ай сайын 100-ден астам төлем түсетін болса, ол тұлғалар туралы мәліметтер екінші деңгейдегі банктен мемлекеттік кірістер органдарына беріледі. Мемлекеттік кірістер органы сол түскен төлемдерге талдау жасап, бұл жерде кәсіпкерліктің белгісі бар ма, жоқ па, соны анықтайды. Егер де кәсіпкерліктің белгісі болатын болса, оларға хабарлама жолданады. Сол кәсіпкерліктің белгісі болып анықталған жағдайда хабарлама жолданады. Ал хабарламамен әрине ол жаңа келген тұлға сол түскен қаражаттың кәсіпкерлікке қатынасы еместігін дәлелдесе, ол бір сұрақ егер дәлелдей алмаса, ол кәсіпкер болып тіркелуі тиіс. Қалай дәлелдейді? Енді мысалы бір ауызша сауал қоясыздар ма, әлде қалай болады? Түскен екінші деңгейде түскен барлық мәліметтерді ол көрсетіледі. Мысалы бір тұлғаға 100 әртүрлі адамнан ақша түскен болатын болса, біздің пайымымызша бұл кәсіпкерлікпен айналысу. Яғни егер бір тұлғадан түсетін болса, немесе екі тұлғадан түскен болатын болса, бұл әрине бұл кәсіпкерліктің әр жақ механизмдер әлі анықталатын болар. Жалпы бізде жалпы осы бағытта дегенмен де басты механизмді айтып отырсыз ғой, 100 аударым айына кем дегенде әртүрлі адамнан түсе ол кәсіпкер деген критерийдің біреуі сол. 100-ден көп 3 ай қатарынан. Енді ғайын мырза қараңыз, біздің өңір өзінің менталитеті бар, өзінің салты бар, той томалақ бар деген сияқты, иә келісетін шығарсыз. Бір ғана той жасаған адамнан біз қазақ, әсіресе маңғыстаулықтар кемі 400-500 адам қонаққа шақырады. Ал дәл осы кезде той жасаған жанның жеке шотына 100 емес, тіпті 300 адамнан аударым келіп түсе, ол енді ол әрине той немесе басқа да материалдық көмек ретінде түсетін төлемдер ол бақылауға жатпайды. Себебі ол біздің ойымызша ол мысалы той енді күн сайын болмайды ғой, енді үш ай қатарынан той болмайды, бір айдың ішінде болуы мүмкін. Сол сияқты жаңағы әртүрлі әлеуметтік көмек ретінде жиналатын қаражатта ол да енді үш ай бойы қатар түсіп тұрмайтын болар. Енді ол да айына бір айда түсуі мүмкін көлемді болып, бірақ үш ай қатарынан түскен жағдайда сол түскен қаражаттың мақсаты туралы құжаттар болса, бұл әрине ар жағы бақылауға жатпайды. Үш айға тартан, иә. Жақсы, енді айтыңызшы, қай банкте ең көп мобильді аударымдар жүргізіледі деп ойлайсыз өзіңіз? Енді бұл жаңа жүйе, айтайын деген, банктерге зиян келмей ме? Енді олар да кәсіпкерлер ғой, тұтынушылардан айырылып қалмай ма деген сауал. Жалпы қазіргі халықтың арасында кең пайдаланатын кәсіби көп мобильді қосымшасы сол арқылы. Енді басқа банктерде де бар, бірақ негізгі осы халықтың көпшілік пайдаланатын кәсіби банкінің қосымшасы болып тұр, иә. Ол енді аударуға жаңағы жеке тұлғалардың арасында бір біріне қаражат аударуға тағы да басқа көмек ретінде ақша аударуға ыңғайлы болғаннан кейін халық соны пайдаланады көбіне. Енді бір мәселенің басын қайырамыз деп екінші мәселенің бетін ашып алмаймыз ба деген сауал ғой жаңағы, тұтынушылардан олар айырылып қалмаймыз ба деген үрей жоқ па? Ондай үрей жоқ. Жақсы, Балаберген Әзірбайжанұлы, бұл өзгеріске, бұл жаңа жүйеге бұқараның көзқарасы қалай? Жеке өз басыңыз азамат ретінде қандай көзқарастасыз? Әріптестер, енді бұл жалпы қоғам резонанс тудырды. Басында өткен жылдың аяғында шынын айту керек, қоғам біз енді қоғаммен ашық бірге болғаннан кейін тұтынушылар да, кәсіпкерлер де және де қарапайым халықтың өзінің арасында кішкене әртүрлі пікірлер туындады. Бірақ дегенмен де енді халық деген бір ақпаратты дұрыс түсінбесе басқаша қабылдайды ғой. Әу баста ақпарат дұрыс дейді, түсіндірілмеген, жеткізілмеген, содан кейін халықтың арасында кішкене әртүрлі пікірлер пайда болды. Бірақ мен ойлаймын, мына салық қызметкері айтып отыр ғой, жаңа бір адамға 100 адамнан артық төлем түссе сол жаңа кәсіпкер болып тіркеледі деп, ол дұрыс бағыт деп ойлаймын. Өйткені неге, қазір өздеріңіз білесіздер, әлеуметтік желіде инстаграмда болсын, жаңағы тиктокта болсын, жаңа күнде айына бірнеше нені көремін, мына блогерлер дейді ғой, блогерлерден
akşa köp satatı şimdi görüp. 100 dünge, 200 dünge'den artık olup, bir tüskende kürüz, mesela 1000 adam, 2000 adam başta salı otan. Oğan, mesela, karı otsanızlar, o teyim olup körünge mi? 200 dünge, 300 dünge, 500 dünge olup körünge mi? Ol bulay karı otsanızlar, halktın kaltasına salma salı otur. Ol, mesela, bir adam, mesela, köylük ötüp kötü mümkün, demesine, pateri ötüp kötü mümkün. Bırak ol, başka adamlarga da, başka şa bağıtta köz orası tanıtı mümkün. Sonunda, bu bağıtta, men osu bağıtın, men koldayım köz basım. Ötkene, bir adam tek bayıp etti görek, halktın bayar teyim bol görek. Halkın kaltasına salmak salmağı görüp degendey. Sonunda ben olayım, onunla da bir reddip, jüyeli törde industriya görüp, yani tüsündür jümsizlerin jürgiz görüp de. Esresi, salık baskarmasının, kırsızı baskarmasının adamları öte jaksı videorolikler dayındadı, ben köylüm, bayqaladım. Osu bağıtta jüyeli ərgirey jümsizde küşeyti görüp. Sosun, jüz adam biz, tüpte, odan da tümende etsek de bat. Ben olayım, 70 adam, 80 adam kadar tüsürsek de bat. Ötken bir adamın kaltasına akşa köp tüsüp kötü tağı da olmaydı. Memleket, бәрін тең қара көрек. Анадан байып кетип немесе бір адам істеп кетсе, да тағы болмайды ол. Яғни кәсіпкерінде қалтасына салмаса болмайды, яғни тұтынушының қалтасына салмаса болмайды. Бәрін тең көзқараспен бір сондай бір норма негізі керек сияқты ойлаймын өз басым. Ал бағаға қатысты қандай пікір білдірер едіңіз? Дүкен сөрелеріндегі бағаның шарықтауына байланысты. Ол өте жақсы сұрақ. Біздер мына облыстық мәслихат депутаттары, қалалық депутаттар болып, біз монитор жүргізіп тұрамыз мына облыстық кәсіпкерлік басқармасы мен тұтынушылар құқығын қорғау департаментімен бірге. Жиі ұйымдастырып тұрамыз, айына екі рет бір рет өткізіп тұрамыз. Біздер жалпы мына өз басым мына гипермаркеттер жиге барамын, Анвар сияқты, Дина сияқты. Сол жерлерде жаңа сіз өзіңіз айтып өткендей бағада сөреде басқа бағыт, ал чекке шыққанда басқа бағытта тұрады. Екі түрлі ақпарат. Сосын мен бір екі рет факт кездестірдім, өзім сол Анвардың әкімшісіне ескерттім. Мына негізі дұрыс емес, халық дейтін пікір айтады әр түрлі. Немесе жаңағыдай сіз тұтынушының құқығын бұзып жатсыз. Мына жерде басқаша, мына жерде басқаша деп. Сосын кейін сол жерде кішкене кешірім сұрап, ана бағаны түзетілген ол оказывается бұрынғы неме кетіп қалған екен ақпаратпен де, сол бағыт бойынша есептеліп кеткен екен. Сондықтан осы жерде біздер жиі-жиі бағаны реттеуге өзіміз басқармамен бірлесіп шығып тұрамыз. Жаңа кім пікір әріптесім айтқандай, жиі-жиі барып тұрамыз, бірақ әлі де түсінік жұмыстарын жүйелі түрде өткізу керек деп ойлаймын. Өйткені көп мына әкімшілер, мына администраторлар, жаңа кім айтқандай, ініміз айтқандай, көп түсіне бермейді әлі. Я болмаса жеке пайдасын ойлайды да, ана халықтың жағдайын кішкене екінші орынға қояды. Көбінесе өзінің жеке пайдасын ойлайды. Ондай кәсіпкердің жағдайын түсінеміз, бірақ дегенмен де халықты, кәсіпкерді асырап отырған халық қой, солай емес пе? Халықтан асып ешқайда бармайсың. Сондықтан халықтың да жағдайын қарау керек, өзінің де жағдайын қарау керек. Елуде елу ұстау керек деген ойлаймын. Жақсы. Біз осы дәл бағаға қатысты және де мобильді аударымдар не қолма-қол ақшаға қатысты қала тұрғындарының пікірін жинақтаған едік. Кезек берейік, көріп алайық. Ол енді қазір пәленде айтуға болмайды ғой. Қазір бар жердің бәрі қымбат. Оны қымбатына келіп, оны арзанына олар да бере алмайды. Кейбір тағамдар қымбаттап жатыр. Студенттерге қиын сияқты ол. Өте қолжетімді жақсы деп ойлаймын. Онша қымбатсып жатқан жоқ деп сондай ойым менің. Қазіргі сәтте бағалардың өсіп жатқанын өзіміз байқап жатырмыз. Супермаркеттерде, дүкендерде, аптекаларда оның барлығы салыққа қатысты болғандықтан ол жерде кәсіпкерлерді біз кінәлауымыз мүлдем қатысы жоқ. Себебі кәсіпкерлер өз күнін өзі көріп жатқандықтан осы салық мәселесі бойынша ол да белгілі бір пайызда осы мемлекетке салық төлейді. Соның кесірінен осы инфляцияға ұшырап баға өсіп жатыр. Көбінесе наличка ақша болмай қалады. Кейбір кезде мысалы кейбір жағдайларда мысалы ауырып аптекаға барған сәттің өзінде қалтаңда наличка ақша болмай қалған кезде қабылдамайды. Соның әсерінен көптеген проблемалар орын алуы мүмкін. Сол себептен дұрыс емес деп ойлаймыз. Негізі екеуі де халыққа тиімді. Халық қайсысын бергісі келсе соны беруге құқылы негізінде. Бірақ негізінде QR код перевод деген ыңғайлырақ кез келген адам үшін. Салықтың мәселесін қарау керек. Әйтпесе біздің ақшамыздың құны кетіп қалады. Ауылдық жерлерде мысалы мына қаланың супермаркеттеріне қарағанда кішкене қымбаттау ауылдық жерлерде. Сосын мониторинг жүргізілмейді. Көп жаңағы нелердің өзінде чек беретін жаңағы аппараттары жоқ. Мысалы мен өзім сол жөнінде бірталай әкімдерге шағым түсіргенмін негізі өзім. Ал енді мына қалалық супермаркеттерге келетін болсақ, іштерінде таракан бар, тіпті заттары деген кейбір заттары сұрығы өтіп кеткен, мезгілінен өтіп кеткен.
Халық айтса, қалып айтпайды. Бұқараның пікірі 50-50 екенін өздеріңіз көрдіңіз. Бірі бағаның көтерілгеніне наразылық білдірсе, енді бір топ бағаның өсуін байқамадық дейді. Енді Амангүл Көшербайқызы, соңғы көрерменнің, тұрғынның пікірін естідіңіз ғой. Әсіресе ауылдық жерлерде түбіртек түгіл кассалық аппарат жоқ. Осыған қатысты бір нақты шараны қолға алсақ дейді. Өзекті мәселе біз үшін де, себебі бізге де сондай шағымдар түсіп жатыр. Сондықтан Вайпон кэшбэк деген тегін мобильді қосымша бар. Оны Google Play мен және App Store-дан жүктеп алуға болады. Түбіртек берілмеген жағдайда немесе төлем картасымен төлемді қабылдаудан бас тартқан жағдайда соған сол жаңа қосымшаға шағымданса бізге мемлекеттік кірістер органдары оны қарайды. Және азаматтарға единица дейміз ғой, единица ретінде, иә, бірлік ретінде сыйақы түсіріледі. Сондықтан да біз барлық тұтынушыларды, барлық салық төлеушілерді шақырамыз осы Вайпон кэшбэк мобильді қосымшасын пайдалануға, өзінің құқықтарын қорғауға және білуге. Газ құю бекеттерінде де түбіртек берілмейді, сұрай қалсаң тапсырма басшылықтан жоқ деп ақталады. Маңғыстаудың 90% көлі 90% чек берілмейді, мүлдем кассалық аппаратты көрген жоқ біз дейді. Көлік жүргізушілерінің бұл уәжі. Міндетті түрде департаментке арыз шағым келіп түсу керек қой, иә? Әрине, иә. Мына жаңағы Вайпон кэшбэкпен егер оны қолданбаса, болады нарычно қолма-қол жаңағы арыз жазып бізге сол біздің департамент басқармаларымен қарастырылатын болады ол жағдайды. Немесе өтініш деген бағдарлама бар, сонымен арыз берсе міндетті түрде ол қаралады. Жақсы. Асылбек мырза, қайтпек керек. Жоғарыда көрерменнің өзі жеке тұлғалардың проблемасы бұл басты. Біз енді көлеңкелі бизнеспен күресеміз деп еліміздің экономикасына оң әсер беру үшін тың қадамдарды қолға алып жатырмыз. Бұл жерде тіпті кассалық аппарат жоқ. Түбіртек сұрасақ бермейміз деген өзі айтады. Мұндай кәсіпкерлер қалай жұмыс істейміз? Мұндай кәсіпкерлер болады. Енді мен барлық бізге келетін кәсіпкерлерге де мен түсіндірме жұмыс ретінде айтып өтем. Адал жұмыс жасау керек, заңнамада көзделген заңға сәйкес жұмыс қызмет ету керек деп, атқару керек деп. Енді өздеріңіз білесіз, бәріміз қоғам болғасын әртүрлі кәсіпкерлерде болады, азамат жеке тұлғаларда әртүрлі болып кездесе береді бізге. Бірақ бізге де көбінесе түсіндірме жұмыстар жүргіземіз. Осындай қолма-қол ақша алып, QR-мен ақша алмай, я болмаса тағы да басқа айтып қалғандай түбіртегін бермеу дейтін, олар бізге жүгінбейді, бізді қолдан қорған деп. Себебі өздері түсініп отыр заңды бұзып отырғандарын. Сол себепті енді менде өтінішім кәсіпкерлерге, егер де қоғам болғасын, гүлденетін қоғам құратын болсақ, адал жұмыс жасау қажет деп есептеймін. Жақсы. Кезекті көрерменді қабылдайық, тікелей эфирдесіз. Кешір, біз тыңдап тұрмыз. Кешіресіз, мен бағдарламаны сұраныш шығарсы, екі жеті рамда. Тыңдап тұрмыз, аға. Мына қарам міне, зат деген көші қымбат, бүкіл жерге барса да сауда мекемесінде. Оларды тексертіп алған да жоқ. Бір, екінші бағаны қалай қойып жатыр, солай қойып жатыр әрқайсысы. Әр дүкенде қараңызшы, әдім жерде бір дүкен бар, бүкіл жерге барып қарайсыз кем. Маған сол контролдар, тексеріп контролдың телефонын жіберсінші маған мен, Усман Тарыген мен айтайын. Міне бағаны айтты, бір машин зат келеді Өзбекстаннан 1,800,000 әкелу үшін. Ол 20 тонна келеді, 20 тоннан 200,000 килограмм болады. Оған да бір тиынға қосқанда не жетіп жатыр айналайындар сауда деген. Мен өзім сауда жасадым, қазір 76-тамын. Қараң ғана айтып берші, қалай айтады екен. Жақсы. Иә, тапқан айлығымыз шайлығымыздан ауыспайды. Тағы да баға мәселесіне қайтып келіп отырмыз. Жаңағы мониторинг жұмыстарының жүргізілуіне де көңіл көншімейтін кей тұрғындар бар. Қалай жауап берер едік, пікір мырза? Әрине, бұл жерде енді барлық облыс көлеміндегі сауда нысандарын бір мезетте біз тексеріп үлгермейміз, оған да физикалық тұрғыдан мүмкіндік жоқ. Егер ондай фактілер орын алған жағдайда ресми арыз тіркесе, сауда департаменті оның шарасын алады. Ал жаңағы үстеме ақысы бойынша бізден сырттан келгендіктен, импорт болғандықтан әрбір кәсіпкердің
әр бір жеткізушісі әртүрлі, әр бір өңірден әкелуі әртүрлі. Мысалға біздің өңіріміздің өзіне Ресейден келеді, немесе өзіміздің Шығыс Қазақстаннан келеді, немесе Өзбекстаннан келеді, немесе Ираннан келеді. Сондықтан ол бағаны жаңағыдай кезінде мен айналыстым, ол Өзбекстанда былай тұрады дегенде енді ол сол кісінің үй жағындағы мысалға басқа тауар болуы мүмкін. Сондықтан өтіп те кесіп салып айтуға болмайды. Ал әрине егер күмән тудыратын болса, облыс орталығында немесе көршілес дүкендерде баға арзан болып қалған жаңағы айтып тұрған дәлелді сауда нысанында сондай жоғары баға тұрған күмәнданатын болса, онда жаңағыдай қылып бізге арызын тіркесе, біз міндетті түрде оны немесе өзіміздің тергеп-тексеру комиссиямызда қараймыз. Ол жерде электрондық шот фактура арқылы немесе тікелей арыз бойынша сауда департаменті барып оны тексеріп қарайды. Пікір білдірген тұрғындардың арасында бірнеше рет әкімдікке шағымдандым, әсіресе ауылдық жерлерде, шалғай ауылдардағы мәселені алға тартып отыр. Енді сіз тікелей басқармаға қарасты, аудандардағы бөлімдеріміздің мамандары жұмыс жасамай тұр деген сөз бе бұл? Олай айтуға да енді қате ой деп ойлаймын, өйткені шағым түсірген кезде дәлелді фактымен түсіру керек. Тек қана барып бір дүкеннің сыртынан суретке түсіріп алып, ол олайда тексере алмаймыз. Нақты ол сатып алған жағдайда, сосын оның чегі немесе чек бермей жатқан жағдайда, міне берген де жоқ, міне осы жерден мен осындай көлемге сатып алдым, міне осыны тексеріңіз десе, оны барып қарайды. Және арыз шағым түсіргеннен кейін ол сауда нысанына ешқандай шара қолданылмады дегенде, оны сатып алу мен сатуының ортасындағы үстеме ақысын қараймыз. Көп жағдайда жаңағы өндіруші де баған қымбаты болады, қымбат келіп қалған кездері болады. Мысалға өткен айда қымбат алып, соны әлі сатып атқан адамдар болады. Үй жанындағы шағын дүкендер, олар білесіздер, ол жерден ешкім үйіне толтырып зат алмайды. Тек қана қонақ келіп қалғанда, тек жедел жұмыстан келе жатқанда кішкентай-кішкентай заттан ал негізгі жаңа сауда нысандары, ол үлкен сауда желілері, енді ол жерлерде электрондық шот фактура арқылы барлық тауар қозғалысы көрініп тұрады. Жақсы. Енді жоғарыда бейнесюжетте айтылғандай, кәсіпкерлер енді заңнамадағы талап ережелерді ескермесе, бірінші ескерту беріледі, артынша үш рет, яғни заңнаманы бұзса, ірі көлемде айыппұл салынады. Бұл туралы қазір аздаған минуттардан кейін Нұрбергіміз алып тоқтырамыз. Оған дейін хабарласқан кезекті көрермен қабылдаймыз. Сәлеметсіз және кешіресіз, мен яғни міне жаңа айтты ғой, мен дейді сондай белгісі келсе не қылады дейді, маған телефонын берсінші. Телефон. Жақсы аға, экранда болыңыз. Бірден айтып өтейікші, қандай да бір заңсыздықпен бетпе бет келген тұрғын кімге қалай хабарласу керек, осы бойынша жалпақ тілмен түсіндірейікші Нұрбергіміз. Ең бірінші 2021 жылдан бері қарай e-тұтынушы онлайн платформасы бар. Осы e-тұтынушыға қазір барлығымыздың қолымызда смартфон. Мобильді қосымша ғой. E-тұтынушы. Жоқ, мобильді қосымша емес. E-тұтынушы дейтін, e-тұтынушы.kz деген не бар? Сайт. Соған кір жіберіп, сол жерде құқығының бұзылғаны туралы нені өзінің пікірін жазып, және жаңа чекті немесе бағаны прилагать ететін болса, онда біздер уже қараймыз ары қарай. Өйткені ол бізге келіп түседі. Сосын e-өтініш платформасы арқылы келген кез келген өтініш міндетті түрде қаралуға жатады. Жауапсыз қалмайды. Міндетті түрде жауап беріледі. Және заң тұрғысынан бұзушылықтар байқалған жағдайда оған шаралар алынатын болады. Жақсы. Жаңа көрермен жасым 76-да деп қателеспесем. Егде жастағы азаматтар e-өтінішті қайдан білсін? Енді телефон жоқ па? Енді ол кісінің бала шағасы бар шығар, өзінің адамдары бар шығар. Немесе хотя бы жаңағы арызшыны неге арызын жазып әкеліп беретін болса, 9 шағын аудан, 23-ші А ғимарат, 215-ші кабинет, телефон нөмірі 43-11-34. Жақсы, 9-шы шағын аудан, 23-ші ғимаратқа аяқтай арыз шағым фото видео дәлелдемелерімен болу керек міндетті түрде. Міндетті түрде. Жақсы. Салық дейміз, бәрі әрекет қараша халықтың қалтасын қағады. Сосын тексеруге физикалық үлгермейміз дейсіз. Маңғыстауда 5 аудан, әрі кетсе 30 ауыл бар. Соған үлгермесе, онда мониторинг топ мүлдем жұмыс жасамай ақ қойса болады ғой деген көрермен тағы уәж бар. Ол әрине уәжді біз. Сынды қабылдайсыз ба пікірді? Сынды қабылдаймыз. Сынмен енді түзеліп келеміз ғой. Дегенмен 53 мониторинг топтың құрамында
мемлекеттік органдар, жаңа қоғам белсендісі мен жаңа халық қалауысымен бірлесіп бару керек. Өйткені нақты дәлелді ақпарат немесе заңбұзушылық болмаса, біздің тікелей барып ескертусіз кәсіпкерді тексере алмаймыз. Қоғам белсенділерімен жаңа халық қалауысымен бірге барып мониторингтік топ ол кезде түсіндірме жұмысын жүргізеді. Мысалға жалпақ тілмен айтқанда қандай да бір тауарды алып оны қымбатқа сатып атқан біз мысалға шыққан кезде бірнеше магазинге кіріп шығамыз, дүкендерге кіріп шығамыз. Сол кезде жалғыз өзінде ерекше 100 теңге, 200 теңге де көп болса, біз айтамыз, сіздікі міне асып тұр. Ол мысалға нарықта ондай баға жоқ. Бұл мен сізге қандай да бір арыз түсетін болса, сізге шара қолданылады деген сондай мониторингтік тек қана алдын алу заңбұзушылық. Жақсы. Ескертусіз тексере алмаймын дедіңіз. Не себепті? Заңда солай жазылған ба? Кәсіпкердің несін құқығын қорғау бойынша біздер ешқандай дәлелсіз, ешқандай құжатсыз кәсіпкерге баса-бас кіріп, өз бетінше біз кіре алмаймыз. Жақсы. Енді 4 жыл бойы мораторий жариялады қой біз бизнеске, иә? 4 жыл бойы жарияланған тексеруден босатылды. Енді биылдан бастап бизнес тіркеуге арналған мораторий толығымен аяқталды. Енді заңды сауал туындайды. 4 жыл ішінде қандай өзгерістер болды, 4 жылдық мораторийдің әсері қалай болды, жайлық байқалды ма деген сауал туында басылды. Қысқаша айтатын болсам, иә, негізгі мына өздеріңіз білесіздер, мораторий жариялаған кезінен бастап бізде пандемия індет дейтін туындаған болатын, көптеген кәсіпкерлер зардап шеккен болатын. Яғни ол былай сөзбен айтқанда, мысалы пайызбен есептеп қарағанда бізде жылдан жылға өсе берген кәсіп, егер мысалы жеке кәсіптердің тіркелуі мен ашылуы деген сияқты. Сол себепті мына өздеріміз індеттейтін 21-ші жылы аяқталып, 22-ші жылы тағы бізде қаңтар оқиғасы болған болатын. Яғни мен бір сөзбен айтатыным, мына кәсіпкерлер негізгі өзінің кәсібін бастап ашқандар бар, мысалы 20-шы жылдар, 19-шы жылдар жақында осы ашылғандар. Олар мына мораторийдің болуына байланысты қарапайым сөзбен айтқанда барып ашады кәсібін, жұмысын жасайды, ешкім келіп оны тексермейді, қадағаламайды, бақыламайды, тек арыз шағым келген жағдайда, жаңа өмірге қауіп төнген жағдайда. Сол себепті кәсіпкер бейімделмеген, үйренбеген, түсінбеген жаңағыдай қандай ертең мына мораторий біткен кезде қаншалықты оған қадағалау келіп күшейіп, заң талаптарына сәйкестігін тексеріп, жаңағы айыппұлмен бизнесін жүргізуге қиындап түсетініне. Сол себепті біздер кәсіпкерлер палатасы да ұсыныс енгізгенбіз, бірақ алайда енді қазір мораторий тоқтатылды. Сол түсіндірме қаңтардың 24-ші жылдан бастап біз түсіндірме жұмыстарын жүргізіп келе жатырмыз кәсіпкерлердің арасында. Өз кәсібін мына мораторийдің бітуіне байланысты қалай бейімделіп, заңға сәйкестігін, талаптарын сәйкестігін келтіріп, жұмыс жасау қажет екендігін соны айтып келе жатырмыз. Осы мәселе. Жақсы, енді бірқатар кәсіпкерлердің осы жерде белгілі болды, 3-4 жыл бұрын бизнесін бастағандардан туындайтын мәселе болып тұр ғой, иә. Жақсы, хабарымыздың аяқталуына санаулы минуттар қалды. Қымбатты спикерлер, тұтынушы мен кәсіпкер мүддесі деген тақырыпты қорытындылайық. 90 ауыз сөздің тобықтай түйіні, сөздің қысқасын айтайық. Асылбек мырза, сізден бастай берейік. Кәсіпкер мен енді тұтынушының арасында болған қандай да бір даулы мәселе болса, мен өзім ойымша бейбіт жолмен, яғни до судебного дела айтады ғой, сол жолмен шешкен дұрыс деп есептеймін. Нағыз енді кәсіпкер мен тұтынушының арасында болған бір даулы мәселе болса да, бейбіт жолмен шешкен. Кәсіпкерлерге айтарыңыз бар ма? Көгілдір экран алдындағы. Кәсіпкерлерге айтатын жаңағы мен айтқаным, егер де қандай да бір сұрақтар болса, сосын біз мемлекеттік орган тарапынан қандай да бір кедергілер туындаған жағдайда, мына мораторийдің бітуіне байланысты ертең тексерістер көбеюі мүмкін, сол жағдайларда бізге хабарласуыңызға болады деп айтады. Жақсы, рахмет. Ғанеди мырза. Үкімет тарапынан кәсіпкерлік қолдау мақсатында салықтық жүйеде көп өзгерістер болды. Соның атап айтсақ, мысалы кәсіпкерлікпен айналысу мақсатында бірнеше түр бекітілген. Яғни кәсіпкерлікпен оңтайлатылған режимде, бөлшек салық режимінде, есалық бизнес мобильді қосымшасы арқылы кәсіпкерлікпен айналысу болады. Бұлар да біздерге ең салықтың мөлшері төмен елдердің бірі болып саналамыз. Мысалы салық бизнес қосымшасы арқылы кәсіпкерліктің 33 түрімен айналысу болады. Бұл жерде төленетін бюджетке
салық пайызының көлемі бар болғаны 1%, 1%. Және оңайлатылған режимде 3%. Және мына бөлшек салық режимінде 4%-дан 8% аралығында салық төленеді. Бір ерекшелігі бұл 4%-лық салықты жергілікті мәслихаттар 2%-ға дейін төмендете алады. Қазіргі таңда біздің облыс бойынша Жаңаөзен қаласында келесі жылдан бастап 2%-лық мөлшерде де Түпқараған ауданында 2%-лық мөлшер болса биылғы жылдан бастап сосын Қарағай ауданында да қаралып жатқан сияқты. Ақтау қаласында да мәслихатта қаралуда деп естігенбіз. Жалпы сондай жеңілдіктер қарастырылған. Осы кәсіпкерлерге айтатынымыз осы режимдердің өздеріңіздің ыңғайлысын таңдап кәсіпкерліктеріңізді ары қарай дамыта өздеріңізге болады. Және оған үкімет тарапынан біздің ойымызша үлкен жеңілдіктер жасалған. Яғни бұрынғыдай бухгалтер ұстап бухгалтерлік құжаттарды жүргізетін адам ұстап бір қосымша шығындарыңыз болмайды. Оны толтыратын салық есептіктері өте жеңіл, түсінікті. Кәсіпкерлерге тілейтініміз табыстарыңыз көп болсын деген. Жақсы, рахмет. Амангүл ханым, алып қосарыңыз бар ма қысқа нұсқа? Қандай да бір сұрақтар туындаған жағдайда 14-14 телефон нөміріне азаматтар звондаса, біз барлық сұрақтарға жауап беруге дайынбыз, шағымдары болса да. Жақсы, Алай Берген мырза. Жаңа бір тұрғынымыз айтып кетті, аудан қалаларды жиі тексеріп тұру керек. Мен өзім мұнайды Маңғыстау ауданына жиі барамын. Сол кезде мына азық-түлік бағасы, тұрмыстық тауарларды қарап тұрғанда, біздің мына облыс орталығынан гөрі сол аудандық ауылдық жерлерде өте кішкене бағасы төмендеу. Мен өзім көзім жеткен жерде айтып отқаным. Сондықтан аудандық ауылдық жерлердегі баға тұрақты деп айтуға болады. Мен мына жалпы кәсіпкерлік деген жалпы адал жолмен табатын ақшаның көзі ғой. Сондықтан барша кәсіпкерлерге айтқым келеді, адалдықпен тапқан ақшаның несібесі берекеті болады дегім келеді. Сондықтан баршаңызға тек адал жолмен нәрсені табуға кеңес беремін. Жақсы. Пікір мырза. Баға өсімі бойынша, азық-түліктің бағасы жалпы баға бойынша ресми ақпараттарға сенуге шақырамын. Өйткені ол әрбір бағаның өсімі және әрбір жалған ақпарат ол дүрбелеңге әкеледі. Дүрбелеңге әкелгенде ол әрине бұл жерде жақсы да кәсіпкерлер бар, жаман да айтып отыр, ниеті жаман да кәсіпкерлер бар. Солар осы дүрбелеңді пайдаланып бағаны көтеріп жіберуі мүмкін. Сондықтан ешқашан алып шорт кеспей, бірінші ресми ақпараттарды анықтау керек. Бос үрейге берілмеу керек қой. Иә, бос үрейге берілмеу керек. Сондықтан тікелей біздерге хабарласса, осы әкімдікке келіп, 14-ші шағынаудан бірінші ғимарат сол жаққа келсе де болады. Қала аудан кәсіпкерлік бөлімдеріне осы болады. Қазір енді адамдар қолы бос емес, қазір енді нарықтық заман болғандықтан кейін цифровизация жақсы дамыған. Сондықтан әлеуметтік желі арқылы да бізге сауалдарын жіберсе, барлығы жауапсыз қалмайды. Жақсы. Нұрберген Қосқуатұлы, қорытындылайық. Қазіргі таңда тұтынушылардың құқықтарын қорғау туралы жаңа заңнама мәжілісте қаралып жатыр. Бұл жерде тұтынушылардың құқықтарына байланысты бірнеше өзгерістер енгізуде. Оның ең алғашқысы соттың шешімі бойынша тұтынушылардың пайдасына берілетін айыппұл түріндегі азаматтық құқықтық жауапкершілік туралы. Бұл жерде мысалға жаңағы бұл тұтынушыға да сатушыға да мотивация беретін бір бап деп есептейміз. Өйткені бұған дейін мысалға сатушы тұтынушының несін орындамайды, оны сотқа барады. Сотқа барған кезде сотта ешқандай штраф ештеңе салмайды, тек қайтаруға немесе неге шешім шығарып береді. Енді тұтынушының талабы дұрыс болғанда алайда жаңағы тауардың бағасына байланысты 10%-тен 50%-ке дейінгі неде көлемде неге сатушыға айыппұл салынып, ол айыппұл мөлшері тұтынушының пайдасына түсінеді. Сонымен қатар омбудсмен институты құрылады. Сосын осы уақытқа дейін тұтынушылардың құқығын қорғау несінде саласында 4 сатылы алгоритм қолданылатын еді. Бюрократия. Енді осыны сатысын азайтып, тек қана 2 сатылы алгоритмді ғана қалдырып жатырмыз. Бұрындары жаңағы тұтынушы алдымен сатушыға претензиясын, наразылығын береді, одан кейін медиацияға береді, сосын әкімшілік органға береді, содан кейін сотқа беретін болса, қазір алдымен наразылығын жазады, содан кейін өзінің таңдауынша сотқа бере ме, әкімшілік органға бере ме, өзі біледі.
Осындай өзгерістер енгізіп отыр. Сонымен бірге сапалы өнім дейтін тұжырымдама министрліктің тарапынан жасақталды. Сауда және интеграция министрлігінің. Осы сапалы өнімнің бағдарламасы бойынша біздер қазір жұмыстанып отырмыз, халыққа толықтай түсіндіріп отырмыз. Түсінікті. Барлығы да халық үшін қалтқысыз жасалып жатқан еңбектеріңізге сәттілік тілейміз. Біз бүгін тұтынушы мен кәсіпкер мүддесі тақырыбында тікелей эфир тараттық, қымбатты көрермен қауым. Иә, бизнес өркендесін десек, тұтынушының талап тілегін орындауымыз керек қой қашанда. Сондықтан да тұтынушы мен кәсіпкердің ортасындағы диалог жақсы болу керек. Сонда ғана ел экономикасына оңтайлы өзгеріс әкелетіні сөзсіз. Келесі эфирде жүздескенше.